Өзге де ақпараттар. Атырау облысы әкімшілігінің бұрынғы лауазымды тұлғаларына қатысты қылмыстық істерді тергеу аяқталды. Оған қатысты 750 адамнан жауап алынып, қылмыстық істің материалдары 400 томды құрады. Бұл туралы бүгін Астанада қаржы полициясының ресми өкілі Мұрат Жұманбай хабарлады. Белгілісі, облыстың бұрынғы әкімі Бергер Рысқалиев бірнеше қылмыстық топтан тұратын қылмыстық қауымдастық құрып, түрлі жолдармен мемлекеттің 71 миллиард теңгесін жымқырған. Оған қатысты қазір 72 қылмыстық іс қозғалды. 11 адамға, оның ішінде Аманжан мен Бергер Рысқалиевке және оның үш күйеу баласына іздеу жарияланды. Жақын арада іс сотқа жіберіледі. Мемлекетке келтірілген шығынды өтеу мақсатында жалпы құны 39 миллиард теңгені құрайтын 560 жылжайтын және жылжымайтын мүлікке құлып салынды. Оның ішінде 4 аяқталмаған құрылыс объектілері, 68 жер учаскесі, 116 бірінші және екінші сатыдағы объектілер, яғни бұл әкімшілік ғимараттар, тұрғын үйлер, кеңселер, пәтерлер және тағы басқа объектілер, 197 көлік құралы, 145 өндіріс құрал жабдықтары және жалпы соммасы 1,1 миллиард теңгені құрайтын 11 банктегі есепшот.